Петропавлға жаңа полигон алаңы дереу салынбаса, қала қоқыстың астында қалуы мүмкін. Себебі шахардағы полигон осыдан 27 жыл бұрын пайдалануға берілген. Қоқыс орны 80%-ға толған. Қазір бұл мәселені шешу үшін қолайлы жер қарастырып жатыр. Бұл жөнде Солтүстік Қазақстан облысының әкімі Айдарбек Сапаров Астанада өткен брифингте мәлім етті. Әкімнің өзі қоқысқа толыға шақ қалған полигон шамамен 2 жылға ғана жетеді деп отыр. Қазір қалдыққа арналған 3 жаңа орын қарастырылып жатыр. Енді бұл жерлерді депутаттар мен халыққа көрсетіп, қолайлысын таңдап, құжат жұмыстарына кіріспек. Сондай-ақ Уәлиханов ауданы халқы үшін өзекті емхана мәселесі шешілмек. Облыс орталығынан 550 шақырым алыс жатқан елді мекен тұрғындары ем алу үшін Көкшетауға сабылмайтын болады. Биыл бізді премьер-министр қолдап, қаржы бөлінді 750 миллион теңге. Конкурс өтті. Қазір жұмысты бастап отырмыз. Ендігі жылдың аяғына шейін бұл поликлиниканы ашуға тырмысамыз. Жалпы жаңа поликлиника 250 орындық, жақсы қолда болады Уәлиханов ауданының тұрғындарына.